Қалаға қарасты атқарушы билік органдарының халық алдында есеп беру кездесулері Жылаев ауылдық округінде жалғасты. Округ әкімі Арман Бисембалиев өткен жылдың қорытындысы бойынша елді мекенде атқарылған жұмыстар туралы баяндады. Алдағы жоспарларымен бөлісті. Шараға қала әкімі Абат Шыныбеков қатысып, тұрғындар тарапынан түскен сауалдарға жауап берді. Қаланың солтүстік шығыс бөлігінде орналасқан Жылаев ауылдық округінде бүгінде 2464 адам тұрады. Өткен жылы әлеуметтің әлеуеті үшін елді мекенде атқарылған іс көп. 2020 жылы басталған екі көп пәтерлі тұрғын үйдің құрылысы аяқталып, тұрғындар қоныс тойын тойлады. Жолдар тақтайдай тегістеліп, ауыл жаңа кейіпке енді. Өткен жылғы есепті кездесуде тұрғындар тарапынан көтерілген мәселелері де оң шешімін тапты. Құныскерей көшесінде автобус аялдамасы орнатылып, дәл осы көшеде жалпы ұзындығы 800 метрді құрайтын жаяу жүргіншілер алған жол салынды. Ал Самырық көшесінде су жаңа спорт және балалар алаңы пайдалануға берілді. Жылаев селолық округ аумағында 290 жарық нүктелері бар. Көше жарық шамдарын ауыстыру жұмыстарын толығымен аяқталды. И 5-ші сұрақ, Жылаев селолық округ аумағындағы бос орындарға әлеуметтік және бизнес объектілерді құрылысын жүргізу. 2020 жылы Гарантстрой жауапкершілік шектеулі серіктестігі мекемесімен Жылаев селолық округін әкімшілік бір бөлігін егжейлі жоспар жасақтау жұмыстарын жүргізді. Шағын және орта бизнесті дамытуға жер телімдері Ора қаласының жер қатынастары бөлімімен аукциондар арқылы берілетін болады. Осы бағыттағы жұмыстар биыл да жалғасын табады. Сәтін салса, Көпбергенов және Бірлік көшелеріне жаяу жүргіншілері жолы салынады. Тұрғындардың бос уақытын тиімді өткізу мақсатында тынымбақ бой көтермек. Сондай-ақ қосымша автобус аялдамасы мен тұрмыстық қалдықтарға арналған контейнерлер орнатылып, жарықтандыру жұмыстары да жүйелі жүргізілмек. Жиын барысында тұрғындар әкімге көкейтесті сауалдарын қоюға мүмкіндік алды. Самиғолла Мұратов ауыл ішінде қалың қардан аяқ алып жүру мүмкін емес дейді. Сенің атың тұрасың, менің атым жүресің ба? На Көпбергенов көшесі аяқ басуға жол жоқ. Бір мәшинеңіз бар, тек қана. Бір мәшине жүре алады, қалған мәшине жүре алмайды. Қарсы мәшинеге тұрақ бере алмайды. Сонда қалай ол деген? Өтірік ақпаратты қашан қояды тұрсыз? Мына сіз келетін, мына көшенің бәрін тазалады, тап таза қалды. Сіз келетініңізді білді, алдын ала ескерттіңіздер. Енді қалай сонда? Қалған көше тұра ма сонда? Қарға батып. Ертең жаз көктем келеді, көктемде суға кетпей ме? Коммуналдық шаруашылыққа жауап беретін бізде бөлім бар. Қазір шығып, мердігер компаниямен бірлесіп, сол осы село округтің әкімімен өтіп, 13 көше бар екен, 13 көше. Біз жаңа түске шейін көргезерінде болдық, онда 62 көше бар, Серебекөлін қосқанда. Оның қасында Жылаев енді 13 көше, қазір қарап шығады, сосын таған анықтамасын береді. Қай жер тазаланды ма, қазір тазаланбады. Гранд Азия деген компания. Ол енді былтыр ұтып алды, үш жылға да болды. Материалдық басы төмен, біздің әкімдіктің қызметкерлері қасында бірлесіп, қазір депутаттарымыз бар, бәрі шығып қараңыз. Мердігермен кездесейік, қандай ұсыныстарыңызды айтасыз. Елді мекенде қоғамдық көлік мәселесі өзекті. Бірі жұмысқа, енді бірі үйіне асыққан қарбалас сәттерде автобусты күтудің өзі мұң дейді тұрғындар. Ауылдық округтен қалаға қатынайтын нөмірі 14-ші және 38-ші маршрут жүру кестесін сақтамайды, әрі тым аз көрінеді. Зарплата азғантай 60 мың ақшаға істейміз. Таксимен барып келгенде қанша ақша кетеді? Соны ойлау керек, жаңа маршрут деген жүрмейді. Суббота обедке дейін болады, түс қайта жоқ. Воскресенье жұмысқа барайын десең, опять маршрут жоқ. Жаңа айтып жатыр, пазик шықты, пазикті көрген жоқпыз десе. Екі газель бар, оған енді біздің бойымыз 2 метр. Кісі толық па, оған бұқшиып тұрамыз. Мен деген алында деген осы жылдар ой көтеріп қатынды мектепке балаларды тасымалдау жөнінде. Алында сіз осы облыс әкімінің заңы келгенде айтты, 11 күні осы айдың 11 күні шығады деп. Қайда сол автобус? Қайда сол автобус? Және де көше толған қаңғыбас итімен жарап келатқанда бәленбай итті фотоға түсіріп келдім бар ғой. Ана Чкалов көшесінен бері қарай 10 шақты итті фотоға түсіріп келдім. Қаңғыбас ит толып тұр. Балдарға қарай жүгіреп аш иттер. Бұл өзекті мәселелермен ауылдық округ әкімі де қала басшылығы да жақсы таныс. Жолаушылар тасымалына жауапты Алый Парус жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің өкілдері болса, қоғамдық көліктің жеткілікті әрі уақытылы жүретінін айтады. Абат Шыныбеков ауылдық округ әкіміне мониторинг жұмыстарын жүргізуді тапсырды. Егер түйткілдің түйіні тарқамаса, тиісті шаралар қолға алынатынын айтты. Январь айында барлық осындай жұмысын дұрыс атқармайтын жолаушылар тасымалымен айналысатын мекемелерге ескерту бердік. Ол ескерту январь айынан соңында бітті. Яғни айтқанда, мысалы жаңа айтып отырмыз ғой,
позитивный жан шарлотный держатор. Егер шығарған болсаң, тұрғындар тарапынан возмущение болмау керек қой. Хотя бы жаңа ағам айтқандай, өткенде мен өткен аптаның осындай уақытында болып көрдім мәселесінде. Бір аптаның ішінде шешем деп айттыңдар. Осы жерде айту керек қой тұрғындарға. Мұны сізге көткеннен кейін автобус жүретін жақсы жүріп кетті деп айту керек қой. Бірде біреу деп айтқан жоқ қой. Абат Шыныбеков тұрғындар тарапынан көтерілген кез келген сауалдың жедел шешілуін назарға алып, жауапты сала басшыларына тиісті шараларды дер кезінде қабылдау туралы тапсырма берді. Гүлсарамрат Ербол, Миндығалиев, Алтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы.